Және достар, бүгін біздер Майнкрафттан выживание зомби апокалипсис дей ма? Екінші бөлімі. Екінші бөлімі. Достар, бірінші бөлімнен кейін ұзақ күтіп қалған достар. Қаш, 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 қаш. Достар, біз қашуымыз керекпіз. Так. Қашу керек, қашу керек, қашу керек. Мына саған қарай бара жатыр. Кім? Зомби. Өлә. Қашу керек. Қаштым мен, қаштым. Жете алмайды маған. Маған жете алмайды. Достар, сыртқа шығып жатқан достарға мән бермейсіздер. Достар. Ана жақта не еді? Мынаның аты не еді? Қандай еді? Мынау. Молдан не берме, молдан келші. Баратырмын. Баратырмын. Зорға келді. Мылтықтар. Мылтықтар жатыр. Кел, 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 кел. Зорға кірдім. Ішке қарай зомби сыртқа. Екі зомби отыр. А? Иә. Точно ма? Точно, екі зомби. Қалай кіремін мен мына ішіне? Кірдің ба? Қалай кірдің? Мен ба терезесіне кіріп кете салдым. Ана терезені мен жауып қойдым. А, болды, мына жақтан шыққан кіргенсің ғой, иә? Отыршы, қапы толтырмайық, біз өлейін деп барады. Болды, кірдім мен. Ой! Зомби жоқ па? Көре бер. Зомби. Бір кірген мінті бір зомби. Бір ұрғаннан өліп қалды. Прикол, өліп қалды. Мына жақта бір андай болатын еді ғой. Түбінде сандықтар болады болған. Сатым болатын еді ғой. Сатып алмайды бұл жерде, саты жоқ. Саты бар. Саты жоқ. А, бар екен. Бар екен. Бар екен, достар. Ой, зомби жүр. Өліп қалды ол. Өліп қалды. Орысша, иә. Аяқтамасын. Түбәға шығып алдым. Е, тонап тастағансың ба, не сен? А? Тонап тастағансың ба? Тонап тастағанмын ғой жаңа. Шықтым ғой, достар, мен жаңа видео бастамастан шыққам. Бұл жерге. Кешіресіздер. Там бастан шығып қалдым. Ой. Е, пәстесі зомбилар жүр. Ана жақта қатты. Үшеу. Не өлді яқтап? Тағы. Паутина. Паутина, вообще, паутина. Паутина. Төсек ал. Төсегі барған. Қанша? Екеу. Зомбилар келіп жатыр. Тамбасы тұр мен. Зомби ма анау? Қайсы? Мынау. Ә, зомбилар ғой. Дауыс көріп тұрсың ғой. Екінші үйге барасың ба? Жоқ, ей. Жақта екі үй бар еді. Көрген кезде. Видео бастамастан алдын мен көргем. Сол жерде. Екеуі тұрған сол жерде. Пистолет барады ма? Давай. Қаяқтасың сен? Құтқарайын ба сені? Қағып жүрсің ғой сен? А, бұяқтасың, қаяқта еді бұл? Қай жер еді? Да, біз кірген жер ғой ма? Иә, сол жер. Ой. Зомбилар атып алдым. Достар. Әкесің. Өлмеді бірақ. Қараңыз. Е, суға дәл түскенсің ғой. Өлтірдім. Итті өлтірдім. Өлді. М2. Крисаны өлтірсең бола ма? Крисаны ма? Өлтірсең болады. Тимей ма, тисең? Тимейді, тимейді. Бірақ тоқты не тышқан мынандай. Ей, ет түспейді екен ғой бұдан. Ет қоян ет түседі. Жүр ғой. Зомби, зомбиге батсаң қара. Тиген жоқ қой маған. Отыр қазір. Аса, сенде ше, ана жейтін бір бәле бар ма? Менде ма жейтін бар? Отыр. Ә, бар. Берші. Консервалаған заттар бар. Тиіп жатсаң атма. Зомбиге. Отыр. Бір атқызып өліп еді ғой. Мен өлтіріп жатыр. Ауғат бер. Өлтіретін ма? Өліп Жерге қарай түсші. Не өлетін түс. Түс. Не? Өлтірдім. Мә, тамақ. Бер, лақтыр. Тез. Өлтіріп тастадым. Өлтіріп тастадым. Қалдым, Маған телепорт қалдым. етті. Мені патша қылмапсың ғой. Мені патша қылмапсың. Оқта оқ сөнмей жатыр. Патша қылмассың деймін мені. Осы патша қылдық достар, бұл екінші бөлім. Аса күтіңіздер. Достар, қазір елу болды менде. Кішкентай патрон қалды. Пистолет керек па? Иә. Тұр, тұр. Пистолет лақтыр. Ой, атқаным. Лақтыр. Кішкентай урон қалып қалсайшы. Зомби. Болды, оқталмады. Қайсы отыр? Оқ салып берейін. Мә, оқталды. Лақтырсай. Лақтырма. Ой, жер қарай түсіп қалды ғой. Тұр, тұр, түс, жерге түспе жынды. Мен атайын ана. Менде басқа мылтық жоқ. Өлтірдім. Жоқ, өлген жоқпын, доктор. Доктор зомби опасный еді ма? Разработчик айтып кетті, опасный деді. Ой, басқа да зомби жүр. О да бірақ. Мен кеттім басқа Сол жерге. зомби өлтірсең ана шығады дейді ғой. Ана жақта андай, Сен это екінші андай жүр. Оқталмай қалды. Прикол. Хана саған. Маған точно хана дейді. Мен кеттім ана жерге. Жақтан Өлді. Өлтіріп жатырмын бәрін. тағы зомби жүр. Опасный доктор зомби жүр. Қашу керек, қашу керек. Қашу керек. Мен қалай кірсем болады екен? Оқталмай қалып жатыр ғой. Қалай кірсем болады екен? Уа, зомби. Оқталмай қалып жатыр ғой. Оқ тез кетеді деді ма? Өлтіріп тастады. Ой. Маған телепорт етмей еді. Че, ана жақтан пайда болды? Ауқат табу керек маған ше. Өліп қала беремін. Мына жақта бір бәле бар ма? Мынадан тез өліп қаласың, мына модты қоссаң. Иә, дұрыс. Үй құрамыз е. Қайға? Ана жаққа. Бір есікті темірмен істеу керек, әйтпесе ол сындырады есікті. Білесіз бе, достар, сындырады есікті зомбилар. Ит та бар ма не? Зомби? Иә. Сенде жануарда бар, былайша. Аяз атада бар зомби. Екі ит жүре. Мынандай иттер де бар, жануар да бар. Жейтін болды ғой мынаның бәрі. Талап жейтін болды. Да. Мені қашып жатыр мен иттен. Мейлі ғой, қасқыр болса. Тимейді. Уф, ой. Доктор зомбиға тимейді ғой. Бақыт толтырып білесіз бе? Зомби. Е, пәсте уже зомби де келіп үлгерді ғой. Мен төбеге шығып болдым, зомби келді. Маған мылтық табу керек срочно. Срочно маған мылтық табу керек. Жаңа өлген жерім білмеймін. Уф, зомби жоқ жерге қашып кеттім. Жоқ па, точно? Е, қырғын зомби. Менде жоқ. Міне. Ағашқа шығып алдым. Шығып алдым. Мына жақтан үй құрамыз осы талға. Осы талға үй құрамыз, Асан. Талға. Бұлар бірақ талға шалады ғой. Қоя біз. Шалады ғой. Ең Жоқ, талға қоямыз иә. ба? Ана тал, ана тал, ана үлкен тал Менде екен. бір дуб бар. Мен оған шейін ағаш сындырып едім. Неға ма? Жоқ, бұл жердегі емес, анеха. Ана Ең тал. үлкен тұрған тал ма? Не, А, жетеміз дегенше, ойбой, не бар екен. қасымызда тұр ғой. Жер тастап кеткен бе сен жерге? Сундук қойып кеттім ғой жерді. Ай, не қыламын? Жер тастап кеттім мына. Менде жер бар. О, міне өттім. Дәу ағашқа. Ең дәу ағашқа. Сонымен өттім. Астында зомби жүр. Қарға ма? Құмырсқа. Ой, құмырсқа ма? Опасный ол да. Ол Или да. ағаш ішіне қыламыз ба? Ішіне қыламыз да, конечно. Достар, бұл екінші бөлім. Үшінші бөлімді сіздер 100 лайкқа 100 просмотр жетсеңіздер, үшінші бөлімді шығарамыз, достар. Жақын арада шығаруға әрекет қыламыз. Осы мод мен өшірмеймін. Бұрында мод өшіп кетті, достар. Обновление болған үшін өшіп кетті. Өңкей таба алмайды. Таба алмай өлді, өңкей зорға тапты. Табылмады, достар, ол. Сол үшін, сондықтан біз осы екінші бөлімді осы жерде бастап жатырмық. Карта да жоқ, мод та жоқ, обновление болып кеткен. Сондықтан, достар, обновление не екенін білетін шығарсыздар. Жаңартылу сондай. Енді жаңартылу болған себепті ол мод жоқ. Тура сондай мод жоқ, бірақ бұл мод білмеймін. Бұл қарама қарсы обновление болғаны. Құмырсқа зомби келіп келіп маңғыра кетпес кетсе бола ма? Ұятсыз ба? Иә. Ұят жоқ десе. Беті ұят жоқ десе. Түн болып жатыр. Мен ағаштың ішіне үй құрады. Төсек те бар менде. Сенде ше? Қан. Менде бар еді. Өліп Мен қалдым. төсек жоқ, бірақ алып қояйын. Сонда төсек А, не қылдың ба? осы жерге бар дейді. Бірақ төсек жоқ қой менде. Төсек бар ма сенде? Жаңа алып едім, төсек алдым дедің ғой жаңа. Өліп қалды ма енді? Ой, өлген. Балта, балта алдым, балта бар менде. Топор. Осы жерде бір күн түнде тұрамыз, достар. Жоқ, осы біздің үйіміз болады. Қалай сонда? Осы үйде істей береміз, осы үйде түнейміз. Жылдам, жылдам қосылды маған. Өлә, мына жер сынған екен ғой. Бәлкім сәл қалды. Мен, Асан. Болды ма? Осы жерде түнейміз, түнейміз да. Верстак істейін ба? Иә, конечно. Қалай істеледі верстак керек оған? Ағаш сындыр. Достар, бұл біздің бірінші выживание емеспіз. Бұл біздің бірінші Екінші. выживание емес. Төртінші ма, бесінші ма? Выживание. Екінші. Жоқ, үшінші бұл. Қателеспесем, үшінші. Ән әдемі болды ма? Достар, дробаштың өзін таппай. Дробаш қалай істелетінін білмейміз, достар, ол табыла ма? Табылады ғой. Дробаш табылады. Табасың негізі, бұл бұда крафт жоқ, достар. Бұл басқа модтар сияқты крафт емес. Бұл крафттан алынбайды, бұл тек табылады. Бір жаманы, бір минусы осы. Менде ағаш бар. Қояйын ба? Уже мен қойып жатырмын. Жерлерді өйстіп өйстіп шық. Ей, өгілдемей тұр. Уә, уә, уә дей береді. Достар. Мен Асан, сенде ауқат бар ма? Менде ме ауқат бар? Өй! Мен ұрған не? Сен ғой мені ұрып жатқан. Берсін енді ауқатты. Не қыласың? Қарным аш. Ойбай. Мә, болды, жеті. Кән қайсы? Кән берсін. Нан ғана бар. Қалдыр айтаған. Маған да керек. Жеп қойдым. Ой, Енді бәрін жейсің ғой енді. бәрін жейсің ғой. Өлмесе сен охота. Бізге керек болады охот алдыңғы уақыттарда. Біздің үй бола ма не? Осы. Иә? Есік қақ сонда. Есік жоқ. Төбені тесіп шығамыз. Шығамыз ба не біз? Жоқ. Мына, мына жаққа. Осы Кейбір есік керек достар, әйтпесе сындырып кетеді ғой. Есікті сындырады. Бір плюсы емес, минусы да, плюсы да, оның екеуі ортасы. Сериалға жақсы, былай вызвание шама. Иә. Иә. Е, бықылдамай тұр дедік қой. Тиіп жатырық па оларға? Не білем. Мә- Өлә, астымызда мыңғырған зомби. Патма. Астымызда мыңғырған зомби. Ну, прикол, иә. Мыңғырған зомби ғой. Достар. Е, қызық шығар енді. Мына ағаштың ағашқа үй құрғанбыз. Тышқан ұқсап па? Иә, кемір. Яғни сен кемір көріппісің. Достар. Бірінші бөлім сияқты болмаса да, достар, оның графикасы болмаса да, зато ол мод жоқ. Зато бұл выживание. Ол бірақ Үш жаққа қойғансың ғой. Кешір, тиіп кетті. Мен асы үш жаққа қойдым. Не қылдың? Есік. Есік па? Иә. Сонда бір жақтан бір зомби келіп қалса, екінші есіктен қашасың, екінші есіктен болса, үшінші есіктен ба? Иә. Прикол, иә, қарасай, әдемі болып қалды. Балконменен. Иә. Верстак. Ағаш жинап келеміз, анау мынау істейміз. Мен қазір Кәдімгі қорған істеп жатырмын, қорған. Балконның қорғаны осы. Кіріп кеттім мен зомбиіне. Екі этажный қыламыз оны. Е, қойшы, үйге кіріп тұрмын ғой. Иә, сол үй ғой енді. Немене? Иә? Мен бір күндік пе деп ойлап жүрмін. Мына жақта білмеймін, бір күндік емес екен. Меч бар, меч істеймін ба? Аса, сенде ағаш бар ма? Ағаш па? Жоқ, менде ағаш жоқ. Ой, тупойсың ба? Байқамай тиіп кетті. Ағаш жинаймын енді. Ағаш жинау керек. Достар, Ой. Мынау. Ой. Достар, Кешіресіздер. Шыққан. Пәсте крипер жарылыпты. Пәсте крипер. Не? Крипер жарылыпты ән. Мына жақта. Полис крипер болмайды негізі. Бұл модта. Жарылған ғой ана жақта. Жоқ қой, жарылмаған. Жарылған. Өзі сондай ойылған, жарылмаған. Бұл модта крипер алып тастайды, достар. Иә. Айтамын, бір минус осы. Е, жақсы. Жара бермейді келіп алып. Тақ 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 па? Адам не оңай. Иә. Бір жақсы бір осы. Тимейді крипер. Әйтеуір әйтеуір істеп жатыр ғой. Иә. Жоқ қоймай сыртқа есікті да. Жоқ, қоясың ғой. Менде факел бар, бір факел. Қояйын ба? Қой, конечно. Жаңа құсын қойған кезде көрдік. Достар, кешіресіздер. Қазір сатып қояйын, сатып. Е, сатып қоймаймын мен. Сатып қоймай уж. Мықты, мықты. Қазір мен қазір кирка істеймін ба? Иә. Меч істеймін тағы. Меч. Не меч? Деревня меч. Алға деп бар. Қылыш. Ей, бір ұрсаң өлемін мен. Өлем, өлесің ба не? Конечно, тіпті ақпын қалды. Кешір. Андайың бар ма, не еді? Сандық. Ей, ағаш. Ағаш па? Не ма? Жоқ, бар екен. Үсіндік сен. Істе де қой. Заттарымызды Біреу соған ақ істе, қоямыз. үсіндік істе. Жетпейді өзі. Ағаш. Бол. Ай, қояйын. Осы жаққа, мына жаққа. Қойдым, заттарымды қойдым. Мылтығым, топорым. Бәрін қой. Не консерва ыдыс, тамақ, анау мынау бәрін қойып жатырмын. Жеп қойма бәрі тамақты, экономда. Әркімге жегізіп. Ауқат керек қой енді сол маған. Бұл, достар, азанда шығып кету керек біз, достар. Шығып кетпейміз. Осы жерде тұрамыз. Жоқ, тамақ таппаймыз ба? Тамақ керек қой бізге. Балықтарды жүрмейді екен е. О, таптым балық. Өлдім. Зато Заттарың тұр ма? Кетті ма жақта? Жоқ, заттардың бәрін сундукқа салып қойғам. А. Давай, давай, шықтым. Сыртқысы. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Сау Үшінші болыңыздар. бөлімде.